Ақтөбеде тергеу кезінде күдіктіні қинаған үшін сотталған төрт полицейдің туыстары шу шығарды. Жүз қаралы адам облыстық прокуратура ғимараты алдына жиналып, істі қайта қарауды талап етті. Үкім өткен жұмада шыққан Алматы аудандық полиция бөлімі бастығының орынбасары қарамағындағы үш қызметкерімен қоса 4-5 жылдан арқалады. Олар әкімшілік жазаға тартылған тұрғынды қинап, бірнеше қылмысты өз мойнына алуға мәжбүрлеген деп айыпталған болатын. Ақтөбедегі облыстық прокуратура ғимаратының алдында таңнан бері қаптаған адам. Тергеу кезінде күдіктіні қинаған үшін сотталған төрт полицейдің туыстары мен әріптестері осында жиналыпты. Олар жақындарының жазықсыз сотталғанын айтады. Егерде олар соншама заң бұзушылар жамандар болса, неге менің балама мандай медаль береді? Кеше террористермен күрескен кезде менің балам керек болды да, бүгін керек болмай қалды ма? Кім кепіл ертең әр сотрудникке осындай рецидивист көрсетіп жібереді да, бәрін соттап жібермейді деп? Алматы аудандағы полиция бөлімшесі бастығының орынбасары Руслан Исановтан бастап, қарамағындағы үш қызметкері 4 жылдан 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылған еді. Олар осыдан 8 ай бұрын әкімшілік жазаға тартылған, нашақорды қинап тергеу кезінде білгендерін істеген көрінеді. Осылайша оған жасамаған қылмысын мойындатпақ болған. Полиция қызметкерлері Құлмұхамбетовке жасамаған әрекетін мойындату үшін оның ар намысы мен қадір қасиетін физикалық және моральдық азап келтіру арқылы қорлаған. Сот үкімі бойынша Есанов Руслан, Темірғалиев Марат, Таласбаев Асылбек және Ходжибаев Дастан Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 146 бабының 2-ші бөлігінің 1-ші тармағы бойынша кінәлі деп танылды. Ал прокуратура алдында жиналғандар бұл үкіммен келіспейді. Өйткені жәбірленуші осыған дейін 7 рет сотталып, соңғы рет қару ұрлаған үшін ұсталған көрінеді. Бірақ ол үшін жауапқа тартылмады деп отыр. Потерпевший отқан нашақордың екі қасындағы подельнігі 7 жылдан арқалап кетті. Мынаны бірақ жаңағы полиция қызметкерлерінің үстінен деген жәбірленуші отты танып тұрғасын, бұны деген қылмыстық жауаптан құтқарып шығарып алады прокуратураның қызметкерлері. Наразы топ облыс прокурорымен кездесуді талап етті, бірақ ол орнына орынбасарын жіберген. У нас есть установленные законом сроки. Мы будем изучать уголовное дело, давать по нему законное, обоснованное, правильное процессуальное решение. Полицейлерге қатысты сот үкімі әлі күшіне енген жоқ, сондықтан облыстық сотқа апелляциялық шағым түсіруге уақыт бар. Сот үкімі қолымызға тиген бойдан ары жазуға кірсеміз, дейді наразы топ. Жаңалық Ахаш, Мейрамбек Симанов, КТК, Ақтөбеден.